Асыл арна телерадио кешеніне Қазақстан Республикасының дін істері және азаматтық қоғам министрі Нұрлан Байзақұлы Ермекбаев ат басын тіреп, арнаның ұжымымен танысты. Кездесу барысында министр телеарнаның тыныс-тіршілігін көріп, осы күнге дейін жасалған өнімдердің нәтижесін тамашалады. Бұл құрылғанына 10 жыл толып отырған асыл арнаның тарихындағы айтулы күн болды. Асыл дініміз бен ұлттық рухани мәдени құндылықтарымызды насихаттап, елдің бірлігін нығайтуға өзіндік үлес қосып келе жатқан арна ұжымы үкіметтен арнайы келген басшыны үлкен қуанышпен қарсы алды. Министр Нұрлан Ермекбаев алдымен телеарнаның ақпараттық өнім даярлайтын бөлімдері мен студияларын аралап, соңынан ұжым қызметкерлерімен жүздесті. Жиында Нұрлан Байзақұлы асыл арнаның бұған дейін атқарған жұмыстары жөнінде жылы лебіздерін білдірді. Соның ішінде арнаның бұған дейін түсірген фильмдеріне ерекше тоқталды. Телеарнаға келген мақсатым осы сіздердің жұмыстарыңызбен танысу, ашық түрде өткірмен ойларыңызбен алмасу, сіздердің телеарна халқымыздың дәстүрлі рухани құндылықтарын таратып отырған танымал ақпарат көзіне айналып отыр қазір. Бүгінгі таңда телеарна тұрақты көрермендер бар, іргелі арна ретінде қалыптасып үлгерді. Нұрлан Байзақұлы өз сөзінде бүгінгі таңдағы әлемдік және еліміздегі діни ахуалдардың жай-жапсарын қаузады, әрі елбасының осы мәселеге баса назар аударып отырғандығын жеткізді. Қоғамда дәстүрлі емес діни ағымдар қазір өте белсенді қоғамда талқыланып жатыр. Тіпті араб елдерінде де қазір діни экстремизмге қарсы сондай теріс ағымдарға қарсы күрес жүргізіліп жатыр. Мысал үшін тіпті Сауд Арабиясында да діни экстремизмге қарсы қазір өте белсенді іс-шаралар қолданылып жатыр. Сондай-ақ министр арна жұмысын одан әрі жетілдіруге қатысты ұсыныстары мен пікірлерін ортаға салды. Асыл дінімізді, ұлттық рухани құндылықтарымыз бен мәдениетімізді насихаттауда, еліміздегі халықтар ынтымағын нығайтуда асыл арнаның алатын орны айрықша екендігін айта келе, министр алдағы уақытта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесе жұмыс істеудің маңыздылығына тоқталды. Сіздердің арнадағы қазақ ойшылдарының рухани мұрасы, ұлттық тәлім-тәрбие негіздері туралы бағдарламаларыңыз халықтың ықыласына бөленуде. Еліміздегі мұсылман қауымының басын қосып отыратын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жұмыстарында елге таныстырып отырсыздар. Ода өте жақсы жұмыс. Жиын соңында асыл арнаның бас директоры Мұхамеджан Тазабек Нұрлан Байзақұлына ерекше ілтипат көрсетіп, телеарна атынан үлкен алғысын жеткізді. Министрдің ұсынысын толықтай қолдайтынын айта келе, алдағы уақытта жұмысты одан әрі жетілдіруге күш салатынын жеткізді. Нұрлан Байзақұлы, сіздің біздің ұжымымызға келіп, үлкен басыңызбен келіп, насихатыңызды айтып, бұл кісілерге үлкен қажыр қайрат жігер беріп жатқаныңызға үлкен ризашылық білдіреміз. Шынында да өзіңіз кеше хабарда бетпе-бет айтып өткендей, елбасымыз айтты ғой, заманымыз өзгеріп жатыр, біз де өзгеруіміз керек деп. Сондықтан асыл арна ұжымына да айтып жатырмыз, заман күн сайын өзгеріп жатыр. Бүкіл өніміміз экранда тұр. Оны мемлекет мониторинг жасап отыр, қадағалап отыр. Діни басқарманың бөлімге мінекі редакторлары өзінің күнделікті қандай дәлелді алу керек, қай рухани бұлақты пайдалану керек, соның барлығын бізге түсіндіріп отыр. Мүфти хазіретіміз және имамдарымыз кез келген уақытта келіп, бізге өзінің көмегін, жәрдемін тигізіп жатыр. Мемлекетіміздің ұлттар мен діндер татулығына айрықша көңіл бөлуі еліміздің дамуына, тәуелсіздігіміздің баяндылығына қызмет етеді. Болар істің басына жақсы келер қасына дегендей, министрдің асыл арнаға арнайы ат басын бұруы еліміздің рухани құндылықтарын насихаттайтын телеарнаның өрісін одан әрі кеңітіп, өркендей түсуіне үлкен серпін берері анық. Арман Серек, Айдос Ақмырза, Дәулет Жаманқұлов, асыл арна.